жеке жалғыздық тұрғында құдайдан ақыл алатын болсақ құдай деген осы барлық нәрсенің жаратушы бәрін ақыл ғой инженер мысалы өзінше инженер өзіңде оған да керек қой кәсіп даму керек білім ілімнениәайырақ yeah. бірақ енді иә yeah, айырмашылық былай ғой бірақ соған жету үшінде біз енді оның бәрін енді алу анау тұрған инженер анау тұрған ғалым анау тұрған әртүрлі әр кәсіптің салалары бар бірақ солардың бәріне енді жету үшін құдайға баратын жол біреу ғана ол тазалықтың жолы да рухани тазару ал енді әркімнің тағдыры әртүрлі біз енді айтамыз енді шариғатты ұстан бәріміз бірдей ә, дәрет аламыз бәріміз бір осындай киім кидік бәріміз бірдей намаз оқыдық ал бәріміз енді намаз оқушымыз бірақ біздің тағдырымыздың бәрі әрқайсысы әртүрлі ғой сенің жеті атаң бар Сен жеті атаңда қаншама өтті тарихи оқиғалар өтті бір біріне адам ұқсамайды менің жеттіп пәленшенің түгеншенің бірақ әр өсының тағдыры бар ғой тағдырда тұрған жүк бар карма дейді оны сол баладан бала мына тұқым қуалйды дейді ғой тұқым қуалайды дейді бірақ соның бәрін шешуге болды ол жиналып жиналып келеді ең соңғы бір жүйеге келгенде жаның жүйесі соған келіп салмақ түсіп қазір мысалы қанша жыл жүрді жындану ауру неше түрлі ауру қыспақ осылардың бәрі айналып келгенде ана ата бабадан келген тағдыр енді қазір мысалы жоғалып кетіп жатыр жас балдар жоғалып кетіп жар басқа не болды осылардың бәрі неден пайда болады осылардың бәрі күзетшісінен айырылып қалу яғни тағдыр жоқ тағдыр өзер, кез келген нәрсеге біз жалғанып кетеміз ішкен тамағымызбен қыдырған нәрсемізбен қай елге қыдырсақ сол жердің несіне бір тағдырына жалғанып кетеміз біз өзіміз бұл тағдыр деген бұл да кәдімгі мынау ә, компьютерлік жүйе сияқты ғой ол өзі өзінің ә, сақталу керек оның антивирус дейді жаңағы тазарып тұру керек сенің өзің компьютер файлдарың бар оны қорғаушы бөрек біздің тағдырымыз осындай мінекей жазылып қойған осыны біз тазартып отырымыз осын осыны не қылып бірақ осылардың барлығына ортақ амал мынау дұрыс масхаб шариғатнтерс бірақ енді сен сол пәленше анау пәтуе ғұлама пәтуаша қалды сен сонымен жүр деген оның бәрі ақымақтық болады да әрқайсысы міне шариғат бізге ортақ болу керек құдай тану құран ортақ болу керек бірақ құранды бәрімізді жаңағы сен пәленше түсіндір дейміз құранды әркім өзі керек біз соны айтамыз сен құранды өзің оқып түсінбейтін болсаң құр жаттап алғанна онан сенен ештеңе шықпайды сенен ал құран түсіну деген не енді біз тағы келіп құран кірміз де мына құранды аламыз да бұнда құрандағы не бүкіл әлемнің барлық діндерінің бәрі жиналып келгенде осыны мына араб арқылы түсіндірілген араб тілі арқылы бірақ бұның ішінде ар тұрған әрбір сан артында кітап тұр сан деген кітап бүкіл біздің ақ сөз сөз баста сан болды мінекей саннан сөз тұрайды яғни бүкіл мына сандық жүйе енді тылсымның мың мың бір түні деген кезінде ертегілер болды ғой мың бір түн дейді абай атамыз айтты мыңмен жалғыз арпалыссын дейді яғни мыңның бірі болдым мың және бір мінекей мың бірге келеді сонда осы біз құран арқылы бар әлемнің ақпараттық портал жүйеге кіреміз он сегіз мың ғаламға мына құран арқылы кіреміз ол қалай болады әркімнің өзінің сен құранды қазақшасын көбірек қайта қайта оқып оған да мына таза дәрет болу керек не болды сосын және тағы бір нәрсе бар біз көп жасы осыны ескермейміз біздің денеміз тәніміз жеген тамақпенен біз ақыл ошақтарымыз тәнімізде сол ақыл ошақтарының бәрін біз бала кезден әртүрлі нәрселермен айналысып соның бәрін бүлдіріп алдық сол ақыл ошақтарын енді бізде яғни яғда бір флешканы алсаң оның ішінде неше түрлі өлеңдер жазып қойсаң сен оған құран сыйғыза алмайсың қабылдамайды сол сияқты біз біздің тәніміз флешка сияқты да мін сондықтан біз тәнімізді тазартуымыз керек ал ол тәнімізді біз өзіміздің ешқашан тазарта алмаймыз оған енді тағы да біреудің көмегі қуат мысалы сенен жақсырақ тазарақ адам сол құранға жалғанып тұрса ол мінекей қамшытау болмаса ол сені тазартуға ә -ә -ә шамасы жетеді бірақ ол әркім тазартқан тек өзінің тазалығына ғана жеткізе алады мен біреуді тазартатын болсам тек қана өзім тазалығыма дейін өзімнен жоғары шыға алмаймын ал менен де ал де менен жоғары шықпайтын болса ол тағы да менің қателігім міне мені көрдің ба ұстаздан шәкірт озу керек жарысқанда міндетті түрде міне қазір осының бәрі бұны айналып келгенде осы бүкіл нәрсе ата жолында бар қазір енді кез келген мысалы ел басшысын кел кезген математик кез келген химик мейлі кез келген кәсіптің егесін соны өз кәсібінің маманы етіп шығаруға болады құдайға ғой ол ол көріпкел болады өз несінде өз, өз дәрежесінде ол соның маманы болады кез келген болады оның бірақ бір ақ жол мінекей аянға жалғану түс көруді меңгеру тазалықты меңгеру әрі қарай өзің ата бабасының тарихына жалғану міне осы сонын тарихында тұрған әуел қасиеттерім қазір енді қазақ халқында мынау бүкіл қасиет бүкіл әруақтар бәрі ортақ қазанға біз ортақ қазаннан рухани азықтануымыз керек мәселе сондықтан о қазір осы ата жолы керуен зират деген мен қазір көп қиян жазып оатқан жаз жоқпын жан жан туралы жанның өмірге қайта қайттан келетін әр адамда мысалы үш рет келеді ә, жан негізі үш циклдан қайталанып отырады қазір біз сол аталарымыз бұрынғы аталарымызд жанын қайталап отырмыз осы біздің елімізде жатқан бүкіл мына әулиеердің көбісі ә, сахабалар бұрынғы бұрынғы әулиелер бұрынғы солардың жанданын қайталап отыр ол ертең осының бәрі енді қара ислам ислам діні қандай болу керек қазір кге келіп ата жолына келіп келетін болса кез келген христиан кез келген тәует несі олар өзіне керекті нені сұраққа жауап таба да бар зират тобы ба, мінекей әулиеі что такое стыйдухмынау барлық жауап бар мінекей сол сияқты кез келген мынау қытай болсын бәрінесіні, олар өзіне керекті нен сұрақ табады бірақ ол не не істейді тапқаны оның амалын соған жалғану үшін айналып келгенде құран арқылы орындау керек яғни арабша құран жаттау керек намаз орындау керек бәрі айналып шариғатқа келіп тіріледі мінекей міне ислам ділі деген бол бі, айналып келгенде ол жоғарғы адамдық жоғарғы қасиет меңгеру үшін мейлі кез келген осы әлем халқының кез келген пендесін әкеліп кез келген ғалымын алып келіп құран арқылы жалғауға болады міне ол қос қазақ жерінде тұр ол қайда тұр енді қазақ жерінде қазір бүкіл сол отыз шақа сахаба жатыр дедік қой бір жүз отыз сақа бір жүз бір әмбилер бар бұлар не бұл портал жиілік мұхаммед пайғамбарымыздың құрма беріп жібергеннің өзі мәнісінде тұр қазір бізде қазақ жері жердің тынысы әлемдік бұл жерде барлық ақпараттар бар бұл жерде адам жүйкесіне бүкіл нетін қазақ жерінде тұр бірақ осының бәрін біз жауып жатырмыз қолдан өйткені әулиеге барған серік қосу серік қосуды қазіргі осы салафизм бәрін қазақ ешқандай терроризм болмайтындай жағдай болд терроризм деген ол жынмен байланысы мына шылым шегудің өзі оның егесі бар жын тұрған қазіргі мысалы білімді қауымдардың көбісі жынды қуат есекпен жалғанып алған кітап арқалап жүреді есектік төзімділік бар есектік бір не бар есектік сезімталдық бар есек деген бір неемес ол киелі хайуан ол да өзінше бір сезімталдығ бар сондай әрқайсымыз осы сондай жетпіс екі жетпіс топқа бөлініп алғанбыз барлығымызда сол жындық топқа неқыламыз да өзіміз ақылымызды шектеп аламыз сосын бір бірімізді жек көреміз ана шектен шыққымыз келмейді бірақ бұл шектен шығару үшін бір ақ жол бар ол ол осы мына қазақтың ата әуле әулие әмбилер арқылы неден өту сонда біздің киіміміз әулие киімізді алып қалады да орнына басқа киім береді қазір зираттаудың өзі бой өріс шапанымызды ауыстырып отырамыз сонымен енді ол өріс деген не біздің ақылымыз тәнде зейнеттеледі егер де тәніміз таза болмаса біздің жете сана жете сана деген қазір қазақтаа соның өзінде көбісінде жете сана жоқ жете сана дегеннің өзі үлкен ол алтыншы жетінші өріспен байланысты ғой біздің ол тәнде орындар ошақ ал енді біздің ойлау қабілетіміз ол сыртқы өрісімізде тұр де біздің өрісіміз болмайтын болса өзіміз ол біздің жарықтық киііміз онда біздің ойшылдық ой, ойлау қабілетіміз болмайды ой болмаған жерде сенің білімің де сенің інімің де оның бәрі құр бір не, не болып кетеді бір соның ана біз білімді соны ақыл ғылып да соны соның сонан түсіп кетеміз